Қарағандыда медицина қызметкерлерінің спартакиадасы өтті. Жыл сайынғы дәстүрлі шара 17-ші рет ұйымдастырылып отыр. Облыстың барлық аймағынан келген барлығы 1000-нан астам ақ халатты 17 командаға бөлініп жарысқа түсті. Жеңіл атлетика, үстел теннисі және шағын футбол мен тоғызқұмалақ сияқты спорт түрлерінен қарым қабілеттерін ортаға салды. Дәрігерлер таңертеңнен кешке дейін спорт алаңдарында тер төгіп, жиналған қауым алдында салауатты өмір салтын насихаттады. Бұл дәстүрлі спартакиадамыз біздің кәсіби мерекеміз қарсаңында өткізілді. Жарыста менің әріптестерім қызметтік лауазымына, жас ерекшелігіне қарамай бір адамдай атсалысты. Спорт денсаулық кепілі, сондай осындай еркін қарым-қатынас дәрігерлердің тіл табысуына, жұмыстарының жүруіне сеп болады деп ойлаймын.